Өскеменде 1 қазаннан бастап қоқыс шығару тарифі 2 есеге дейін өседі. Коммуналдық қызметкерлер бұл мәжбүрлі қадам дейді. Қазіргі таңда аталмыш салада жалақы төмен, кадр тапшылығы тағы бар, жабдықтарды жаңарту мәселесі де күн тәртібінен түскен емес. Алдағы уақытта тұрмыстық қалдықтардың жаңа полигоны ашылмаса, мәселе күрделене түспек. Өскемен қаласының тұрғындары жыл сайын 100 мың тоннадан астам қоқыс тастайды. Ал оған тек 2 ірі компания қызмет көрсетеді. Олардың проблемасы бір – кадр тапшылығы. Көрсеткіш 30-40%-ті құрайды. Бұл таңғаларлық жағдай емес, себебі еңбек шарттары көңіл көншітпейді, дейді Мұрат Егесінов. Қазір кешке дейін осы жерде тұруға тиіспін, ал маған жұмыс істеу керек, қоқыс жинау керек. Бізден басқа мұны істейтін ешкім жоқ. Адам саны жетіспейді. Шынына келсек, ешкім мына жұмысты тіпті істегісі келмейді. Жұмысымыз өте ауыр. Аулалардан қоқыс жинау ең қиыны. Адамдарға қанша айтамыз, түсінбейді. Көліктерін жолды жауып қойып қояды. Кейде сырып кетіп жатамыз. Кейін бір айлық жалақымызбен келтірілген залалды өтеу керек болады. Ал жалақының көлемі бар жоғы 140-150 мың теңге, қаражат тіпті көлік бөлшектерін сатып алуға да жетпей жатады. Бензиннің бағасы тағы бар. Осылайша 3 жыл қатарынан ұстап тұрған бағаны көтеруге тура келген. Резко подорожало. Барлық қосалқы бөлшектердің бағасы күрт өсті. Дизель отыны қымбаттады. Ал біз тарифтің көтерілуіне байланысты бірінші кезекте жүргізушілеріміздің жұмысы өте ауыр. Жүк тасушыларымыздың жалақысын 20%-ке дейін көтеруге жоспарлап отырмыз. Қызметтің бағасы енді 2 есе өседі. Бұрын бір адамға айына 201 теңге төлеген көп қабатты үйлердің тұрғындары енді 431 теңгеден төлей бастайды. Негізгі қоқыстың көп бөлшегі қалып жатады үйдің жанында үйір-үйірімен. Меніңше оны мүлдем жинамайтынды сияқты. Оған қоса бағаны көтермекші. Ештеңе өзгерген жоқ, өзгермейді де. Жақын арада өзгермейтініне мен сенімдімін. Себебі контейнерлер сол күйі лас, сынық. Қоқыс болса, контейнерлердің ішінде емес сыртында жатыр. Әрине бұған бірінші кезекте халық кінәлі, мәдениет жоқ. Ал бағаны көтергеннен бұл мәселе шешім таппайды. Өз кезегінде коммуналдық қызметкерлер қоқысты сатып алуға дайын, оның ішіне пластикалық және шыны бөтелкелер, картон мен қағаздар кіреді. Қазірдің өзінде мұндай қоқыстарды қолмен сұрыптау жолға қойылған, бір айдан кейін зауытты іске қосу жоспарланып отыр. Осылайша сұрыптауды 5%-ден 40%-ке дейін жеткізу көзделген. Ең бастысы жаңадан полигон ашу мәселесін шешу керек. Себебі осыдан 60 жыл бұрын ашылған қазіргі полигон қоқысқа толды. Қазір бұл қоқысты тастауға болатын жалғыз орын. Бұл мәселе шешіліп жатыр. Қала сыртында жаңа полигонды салу жобасы қолға алынды. Нақтыласам, Ұлан ауданында қазіргі таңда барлық дайындық жұмыстары жүргізілді. Яғни жер учаскесі белгіленді. Онда барлық геологиялық қажетті зерттеулер жүргізілді. Гидрологиялық зерттеулер, жер барлық талаптарға сай болып шықты. Жаңа заманауи полигон 2025 жылға қарай іске қосылуы тиіс. Оған дейін тұрғындарға қоқыс сұрыптауды үйрету міндеті тұр. Ақзер Сегізбай, жаңа уақыт.